Саламатсыңдар ма, құрметті ұстаздар, және биылғы мектеп бітіруші, ұбт тапсырушы түлектер. Сіздер үшін бүгінгі тақырыбымыздың аты Оңтүстік Американың халқы мен елдері. Оңтүстік Американың халқы мен елдері жалпы негізінде осы уақытқа дейін ұбт сұрақтарының ішінде бір жарым ғана кездеседі. Дегенмен де бұл сабақтың bu sabah sizlerge artık bulunmaz deyken oydamın. Son men bugünkü sabahtan takırlı Оңтүстік Американың халқы және елдері. Оңтүстік Америка материалінде қазіргі кезінде 320 миллионнан астам адам тұрады. Оңтүстік Америка. Оңтүстік Американы өздеріңіз білесіздер, солтүстік шаршада орналасқан және де дүниенің төрт құбыласы да солтүстік жартышарда орналасқан, солтүстік жағында экватор экватор кесіп өтеді. Олар халықтың қалыптасу мен нәсілдік ұлттық құрамы жағынан алуан түрлі халықтардың жиынтығынан құралған. Материкке адамдар алғаш рет осыдан бұрын 15-17 миллион жыл бұрын Панама мойнағы арқылы солтүстік Америкадан қоныс аударған. Солтүстік Америка мен Оңтүстік Американың арасын жалғастырып жатқан Панама мойнағы екенін сіздер білесіздер. Сондай-ақ адамдар Африка мен мұхит аралдарынан да келді деген болжам. Оңтүстік Американың байырғы халқы болып естіп келетін үндістер, Оңтүстік Американың байырғы халқы үндістер, материктің қазіргі кезде 10% құрайды. 2006 жылғы статистика бойынша Оңтүстік Америкадағы байырғы халқы үндістер 8% ғана болатын. Қазіргі кейінгі болжам бойынша 10%, мүмкін 10%-дан да жоғарысын құрайды. Атақты Христофор Колумб Америка дүние бөлігін ашқанға дейін үндістер рулық қайпалық қоғамдық құрылыста өмір кешіп, аңшылық пен балық аулаумен айналысқан деген. Анд тауларын мекендеген үндістерден дамулар, жалпы мәдени дамулар жоғары сатыдағы индтер империясын құрған. Олар биік таулы өмірде егіншілік пен жоғары дәрежеде дамытқан. Егіншілікті өте жоғары дәрежеде дамытқан. Сондай-ақ индтердің жазу мен бейнелеу өнері алтын мен күмістен асыл тастардан жасаған әсем бұйымдарының өзі олардың мәдениеттерінің өте жоғары екенін дәлелдейді. Индтер қоғамында адамдардың адамгершілік қағидалары қатаң сақталған. Яғни ұрлық жасау, жалқаулыққа бару, өтірік айтуға жол бермеген. Олар үлкенді сыйлау, құрметтеу, қамқорлық көрсетуге ерекше мән берген. Жұмыс істеуге денсаулығы жарамсыз және қарт адамдарға жәрдемақы төлеуді алғаш рет Инд империясында жүзеге асқан. Бұл біздіңше пенсиялық жәрдемақы. Бұл міне осының өзі қай кездерде Инд империясында жүзеге асқанын көруге болады. 16 ғасырдан бастап еуропалық басқыншылардың материкке жаппай келуі мен озбырлық әрекетінің нәтижесінде индтер өркениеті талқандалды. Ұлттық ерекшеліктерін сақтап қалған ежелгі индтердің ұрпақтары қазіргі кезде Анд тауының
sağalağında, ormanlarda және анттамын биік өрттерінде тұрақтап қалған. Европалықтардың жергілікті үндістер мен некелерінен тараған ұрпақтар, метистер, Европалықтардың үндістер мен некеленгенде метистер қазіргі кезде оңтүстік Американың ант елдерінің негізгі халқын құрайды. 16 ғасырдан бастап Африкадан 300 жыл бойы материктегі кеніштер мен плантацияларда жұмыс істеу үшін миллиондаған құлдар мен негрлер әкелінді. Олардың европалықтармен некелесу нәтижесінде мулаттар пайда болған. Европалықтардың негрлермен некелесу нәтижесінде мулаттар пайда болған екен. Ал үндістермен некелесуіне европалықтардың мулат пен үндістердің некелесуіне әрекеттен сан болыптар пайда болған, қалыптасқан. Негрлер мен мулаттар оңтүстік Американың солтүстігі мен шығысында тұрады. 19-шы ғасырда Испания мен Португалиядан келгендер материктің оңтүстік шығысына көбірек қоныс аударған. Олардың ұрпақтары өздерін креолдар деп атаған екен. Қайталап айтамын, оңтүстік Америкадағы ұрпақтарды креолдар деп атаған екен. Оңтүстік Америка халқының көпшілігі латын тілдерінде және испания мен португал тілдерімен сөйлеседі. Сондықтан материкті орталық Америкамен бірге латын Америкасы деп те атайды. Оңтүстік Америка елдерінде тәуелсіз және тәуелді аймақтар бар. Тәуелсіз аймақтарға жататын мемлекеттер, елдер бұл Аргентина, Боливия, Бразилия, Венесуэла, Гайана, Колумбия, Парагвай, Перу, Суринам, Уругвай, Чили, Эквадор. Осы елдер тәуелсіз аймақтардағы елдер деп бөлінген. Тәуелді аймақтардағы елдерге жататындар бұлар Фолкленд аралдары, Құрама патшалығы, оңтүстік Георгия және оңтүстік Сандвич аралдары, Құрама патшалығы, Француз Гвианасы Францияда орналасқан екен. Оңтүстік Америка дүниежүзіндегі халық аз қоныстанған материктердің бірі. Бұл дүниежүзіндегі ең халық аз қоныстанған материктердің бірі. Бұны мен неге айтып отырмын қайталап, себебі бұл сұрақ ұбытының сұрақтарында кездескен, сондықтан да естеріңізде қалғанын сұраймын. Материктің табиғат жағдайларына байланысты халықтың тығыздығы әркелкі болады. Табиғаты қолайлы, маңызды, теңіз жолдары өтетін жағалаудағы қалаларда халық жиі қоныстанған. Оңтүстік Америкада тұрғындар саны 1 миллионнан асатын 20-дан аса миллионер қалада. Енді біз қазір Қазақстанмен салыстырып көрейік. Қазақстан Республикасында тұрғындар саны 1 миллионнан асатын бір ғана қала бар екенін білеміз, бұл Алматы қаласы. Ал оңтүстік Америкада қайталап айтайын, тұрғындар саны 1 миллионнан асатын 20-дан аса миллионер
halava. İlgiri Оңтүстік Американың қазіргі саяси картасы ұзаққа созылған тәуелсіздік үшін күрес нәтижесінде қалыптасқан. 19-шы ғасырдың басында 19-шы ғасырдың басында құл иеленісті жойғаннан кейін Европа елдері өз еліндегі жерлерге азаттық беруге мәжбүр болды. Қазіргі мемлекеттің шекараларының қалыптасуы 20-шы ғасырда ғана аяқталды. Табиғат жағдайларына байланысты материк ант елдері және шығыс жазық елдері болып ажыратылады. Материк ант елдері және шығыс жазық елдері болып ажыратылады. Енді қазір ант елдері туралы айтып кетейік. Ант елдерінің қатарына Колумбия, Эквадор, Перу, Боливия, Чили жатады. Бұл елдердің өзіндік ерекшеліктері бар. Атақты саяхатшы есімімен аталатын Колумбияда алтын мен асыл тастардың әсіресе жақұттардың мол қоры бар. Елдің астанасы Богата қаласында мемлекеттік алтын мұражайында алтыннан жасалған 25 мың ежелгі бұйым сақталған. Ал Эквадор сызығы кесіп өтетін Эквадорда әрекет етуші 30 жанартау орналасқан. Яғни сөнбеген 30 жанартау бар. Ал Инкер мәдениетінің ескерткіштері сақталған Перу мемлекеті ежелгі өркениеттерді Оңтүстік Американың археологиялық мұражайы деп аталады. Осы сөзді мен сіздерге тағы да бір рет қайталап айтсам деп едім. Ал Инктердің мәдениет ескерткіштері сақталған Перу мемлекеті ежелгі өркениет елі Оңтүстік Американың археологиялық мұражайы деп аталады. Мұнда биік таулық Титикака көлі орналасқан. Титикака көлін өздеріңіз білесіздер, солтүстіктен оңтүстікке қарай созылып жатқан. Жерінің 60% ормандар алып жатыр. Тынық мұхиттың Перу жағалауына балыққа да бай. Сіздер өздеріңіз білесіздер, оңтүстік Американың әсіресе шығыс бөлігі тілім деген білесіздер, ол жерде балық алуға өте тиімді екенде жақсы білесіздер. Елдің азаттық жолында күрескен Симон Боливардың құрметіне Боливия деп аталатын елдің астанасы Ла-Пас дүниежүзіндегі теңіз деңгейінен ең биік орналасқан қала болып саналады. Бұл қаланың ең биік орналасқан биіктігі 3630 метр. Боливия тағы да бір керемет ерекшелігі. Бұл жерде қалайы белгілі бар екенін де тағы да бір ескертіп кетсем деп едім. Сонымен Боливия дүниежүзіндегі ең биік орналасқан, яғни 3630 метр биікте орналасқан дүниежүзіндегі теңіз деңгейінен биік қала болады және ұзыннан созылып жатқан қалайы белгілі бар. Боливияның негізгі
бөлігін алып жатқан ылғалы тропиктік ормандарда сүрегі қатты ағаштардан 2000-нан астам түрі бар. Бұл сүрегі қатты ағаш дегеніміз өте сапалы ұзақ сақталатын ағаш. Сол ағаштардың 2000-нан астам түрі бар екен. Сонда Боливияның қандай бай ел екенін тағы да ескертіп айтайын. Ал ең оңтүстікте орналасқан Антиде Чили. Чили дүние жүзіндегі ең ұзын ел болып табылады. Осындағы Атакама шөлінің ұзындығының өзі 1000 километрден асады. Чилидің оңтүстік жағалық бөлігі өте қатты тілімденген, апатты жер сілкінулері жиі болып тұрады. Чилиді өздеріңіз білесіздер, тағы да қайталап айтам, дүние жүзіндегі ең ұзын ел солтүстіктен оңтүстікке қарай созылып жатыр. Енді бұл ант елдері. Келесіміз шығыстағы жазық елдер туралы айтып кетейін. Шығыстағы жазық елдерге Венесуэла, Гайана, Суринам, Бразилия, Парагвай, Уругвай, Аргентина, Франция, Гвиана жатады. Бразилия жерінің аума ауданы мен халқының саны жөнінде дүние жүзіндегі ең ірі 5 елдің қатарына кіреді. Қараңыздаршы, дүние жүзіндегі 5 елдің қатарына кіреді. Мемлекеттік құрылымы 22 штаттан тұратын федерациялық республика. Бразилия жері Амазонка ойпаты мен Бразилия таулы қырғатының үстінде алып жатыр. Жерінің көлемі 8,5 миллион шаршы километр. Халқы 289 миллионнан адамнан асады. Халқының этникалық құрамы ақ нәсілділер 54,7% құрайтын болса, негрлер 5,89% құрайды, ал мулаттар 38,45% құрайды. Бұған қоса 3 миллионнан астам иммигранттар, яғни Жапония, Италия, неміс, араб, француз, тағы басқалар қоса тұрады. Бразилияның негізгі астанасы Бразилия. Мемлекеттік тілі өздеріңізге белгілі португал тілі. Елде темір, түсті металл, мұнай және табиғи газдың, алмаз, уранның мол қоры бар. Экватор мен тропиктік аралығындағы климат жағдайы алуан түрлі. Бразилия жері арқылы дүние жүзіндегі ең суы мол өзен Амазонка ағып өтеді. Бразилия таулы үстіртінен басталатын өзендердің көпшілігі шоңғалды сарқырамалы гидроэнергетикалық қорға бай болып келетін өзендер. Табиғат зоналары Амазония бойындағы ылғалды тропиктік ормандардан Бразилия таулы үстіртінің солтүстік шығысында тікенекті бұталы саваннаға ауысады. Бразилия ормандарында өте бағалы
Бразилия, Араукариясы, Араукариясы, Балауыз пальмасы, Кебрачо, Гивея, Парагвай шайы өседі. Табиғат қорларының алуан түрлі әрі мол болуы Бразилия шаруашылығының өркендетуге қолайлы жағдай жасайды. Шаруашылықтың даму деңгейін көтеруде Амазония ормандары арқылы өтетін Транс-Амазонка тас жолының маңызы зор. Бразилия материгіндегі ең жоғары дамыған ел болып табылады. Материктегі ең жоғары дамыған ел болып табылады. Шаруашылығының даму дәрежесі жөнінен дамушы елдер арасында Бразилия бірінші орын алады. Елде тау-кен өндірісі, қара және түсті металлургия, машина жасау жақсы дамыған. Жылына қан құрағынан алынатын этил спиртінен жұмыс жасайтын 1 миллионнан астам автомобиль шығарылады. Этил спиртіне жұмыс жасайтын автомобиль шығарылады. Халықтың негізгі бөлігі ауыл шаруашылығымен айналысады. Құрғақ саванналар мен пампада ірі қара көп өсіріледі. Плантацияларда Бразилия кофесі, какаосы, қант құрағы, күріш, соя, банан, апельсин өсіріледі. Олардың кейбіреулерін өндіру жөнінде дүние жүзінде алдыңғы орынды алады. Бразилия халқының нәсілдік және ұлттық құрамы күрделі. Үндістер мен метистердің көпшілігі елдің солтүстігі мен батысы тұрады. Саны жағынан еуропалықтар өте басым болып келген. Сонымен қатар мулаттар мен негрлер де көп тұрады. Ел халқы жыл сайын 3 миллион адамға көбейіп отырды. Халықтың басым бөлігі жағалаудағы ірі-ірі портты қалаларда шоғырланған. Мұндағы Рио-де-Жанейро, Сан-Паулу қалалары әлемдегі алып көрікті қалалардың қатарында жататынын білесіздер. Рио-де-Жанейрода жыл сайын өткізетін карнавалды сіздер теледидардан көріп тұратын шығарсыздар. Тіпті сол карнавалдық шерудегі әрбір бидің қимылының өзі қан құрағындағы жұмыс істейтін адамдардың қимыл әрекетін бейнелейтін сюжетті би деп айтады. Яғни адамдар қан құрағын қалай кеседі, орады, оны жинайды, не болмаса қысқасыйды. Осы бәрі қозғалыстарды Рио-де-Жанейро-дағы карнавалдан көруге болады. Құрметті ОБТ тапсырушы түлектер, менің ойымша бүгінгі Оңтүстік Американың елдері мен халқы деген тақырып сіздерге түсінікті болған сияқты. Сондықтан да егер де Оңтүстік Американың халқы және елдер деген тақырып бойынша
осындай сұрақтар келгенде сіздердің естеріңізге мәңгі сақталып жауап береді деген үміттемін. Сіздерге және мұғалімдерге сәттілік тілеймін. Аман есен болыңыз. Тыңдағандарыңызға көп-көп